Сәлеметсіздер ме, қалдарыңыз қалай? Подкасттың 3-ші бөліміне қош келдіңіздер. Бүгін уақыттарыңызды бөліп, менің подкастымды тыңдап отырғандарыңызға өте қуаныштымын. Бүгін адамның мінезі жайында, өмірлік ұстанымдары және өз-өзіне жұмыс істеу жайында сөз қозғайтын боламын. Дүниеге келген әр адамның өзіне тән, ешкімге ұқсамайтын мінезі болады. Ол мінез ата-ананың берген тәрбиесімен, оны қоршаған ортасымен дами түседі. Біз кейде бір адамның мінезін екінші адамның мінезіне ұқсатып жатамыз. Алайда тек кейбір тұстарында сәл ғана ұқсастық болмаса, толықтай ұқсайды деп айта алмаймыз. Бірақ сол ұқсастықтарды байқаған кезде таң қаламыз. Әлбетте, адам болып қалыптасқаннан кейін біздің бойымызда неше түрлі қылықтар болады. Біз өзімізді әртүрлі жағдайға қарай әртүрлі ұстаймыз. Қуанатын, сүйсінетін, шаттанатын, уайымдайтын, қорқатын, ашуланатын, ұрсатын, жылайтын және ойланатын кездеріміз болады. Тек қана жағымды әсерлерді сезініп қана өмір сүргіміз келсе де, өмір болғаннан кейін әртүрлі жағдайлар болады. Сондықтан өзімізді жаңа ғана атап өткен күйлерге түсіп жатқанымызды байқаймыз. Әр адам әртүрлі. Өз мінезіңе жоғары пайызбен келісетін мінезді адамды табу мүмкін бе? Мүмкін емес. Тіпті бірге туып өскен апа-сіңілдеріңнің, аға-інілеріңнің де мінезі әртүрлі болады. Қан жағынан жақын деген адамдардың мінез жағына келгенде тіптен алыс болуы бөтен адамдардың мүлдем басқа болатынының дәлелі емес пе? Біз кішкентай кезімізде ата-анамызды қатты жақсы көргеніміз үшін, көңілін қалдырмас үшін, олардың тарапынан көбірек сүйіспеншілікке бөлену үшін біз олардың айтқанын істейміз. Және әрине, олар өміріміздің бастапқы сатысында біздің ұстазымыз, өмірге бейімдеуші адамдарымыз болғаннан кейін, біз олар не айтса, сол дұрыс деп қабылдап, айтқандарының барлығын орындаймыз. Ал үлкейе келе, біз ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін өзіміз біле бастаймыз. Және соған байланысты басқалардың айтқанын істейміз бе, істемейміз бе, сол бойынша ойланып барып қана шешім қабылдаймыз. Бірақ көп жағдайда біреудің айтқан өтінішіне жоқ деп айта алмай, орындауға мәжбүр болып жатамыз. Бірақ сондай жағдай көп орын ала бастаған сайын, біз бұның дұрыс емес екендігіне көз жеткіземіз. Және де бізге көмекке қалайша жоқ деп айта білу жайында кітаптар көмекке келеді. Әрине, ол кітаптардан үйренген қағидаларды бірден орындап кету басында қиынға түседі. Алайда уақыт өте келе ақырындап үйреніп кетеміз. Осылайша біз басқа адамдарға ыңғайлы болуды доғарамыз. Ыңғайлы адам болу жайында сөз қозғаған екенбіз, артынан ойға бірден біздің өмірлік ұстанымдарымыз еске түседі. Өмірлік ұстаным. Бізге ата-анамыздың берген тәрбиесімен, олардың қандай өмірлік қағидаларды ұстанғаны бойынша және өмірден түйгендерімізбен қатар өмірлік тәжірибелеріміздің арқасында қалыптасады. Бұл ұстанымдарды алға қойып, сол бойынша өмір сүру бізді алдағы уақытта болатын жағымсыз жағдайлар мен қателерден қорғайды. Бұл әрине ұстанымдардың жақсы жағы. Ал кейде өз-өзіңе, мен неге осы ұстанымдар бойынша өмір сүріп жүрмін деген сұрақ қоясың. Бірақ сәлден соң жауаптар бірінің артынан бірі келе бастайды. Сол кезде, дұрыс екен, жарайды деп келісесің. Істеген жұмысыңның ұстанымдарыңа қарсы келмеуі бір бақыт дер едім.
Егер мен өзімнің өмірлік тәжірибемді сіздермен бөлісетін болсам, бір жерде жұмыс істей бастаған кезде мен дұрыс деп ойлайтын көзқарастарыма және ұстанған қағидаларыма қарама-қайшы жағдайлар орын алып жатты. Мен олармен басында келісе алмай, қиналған кездерім болды. Бастықтардың тапсырған жұмыстарына көңілім толмай, наразылық тудырған кездер де болған. Бірақ сол жұмыстан кейін мен өз-өзіме жұмыс істей бастадым. Сол кезден бастап қана өзімді ұстанымдарымның тарапынан жақсы сезіне бастадым. Өз-өзіңе жұмыс істеу, өз-өзіңе бастық болу жақсы әрине, бірақ өзіңе қатал болуың керек. Тәртіп өте маңызды. Істелуі керек жұмыстардың тізімі жасалуы керек. Солардың барлығын орындап болғанға дейін өзіңе тыныштық бере алмайсың. Шегінуге жол жоқ демекші, белгілі бір шешім қабылдағаннан соң, өз жолыңды айқындағаннан соң, еш қиындығына қарамай, алдыға қарай талмастан талпына беру керек. Біз өзіңе жұмыс істеудің қиын жақтарынан сөз еттік. Енді ыңғайлы, жағымды жақтарын айтайық. Сізде ешқандай шектеулер болмайды. Қаржы тұрғысына келгенде, яғни қанша ақша табамын десеңіз де өзіңізге байланысты. Көп жұмыс істесеңіз, көп табыс. Аз жұмыс істесеңіз, аз табыс. Ал келесісі шығармашылық еркіндік. Сіз жұмысыңызға қандай нәрселер жағымды жағынан әсер етеді деп ойлайсыз, сол ойларыңызды жүзеге асыруда сізге ешкім кедергі жасамайды. Және ол еңбектің сапасы тікелей өзіңізге байланысты. Мен біраз перфекционист болғандықтан, жасаған жұмысымның сапасына қатты мән беремін. Кейде басқа адамдардың жұмыстарының қарапайымдылығына қатты таңғаламын. Және менің таңғалатыным сол қарапайым жұмыстар көрермендердің көңілінен шығып жататыны. Сол кезде менің перфекционистігім мені қинап жүргенін байқаймын да, мен де барынша қарапайым қылуға тырысамын. Алайда жасаған жұмысымның сапасы менің белгілі бір стандарттарымнан төмен болмауы тиіс. Сіздің ойыңызша, сіз де перфекционистсіз бе? Осымен бүгінгі подкастымыз өз соңына жетті. Бүгінгі тақырып сіздерге ұнады деген үміттемін. Жақсы, аман сау болыңыздар.